Елімізде бір оқушының шығынына қарағанда сотталған адамның шығыны 10 есе көп екен. Осыған орай мемлекетімізде сотталғандардың санын азайту шарасы жүргізілуде. Қылмыс жасаған адам тағы да лаңкестік іске бармас үшін білімін шыңдатуы қажет. В 2018 году в мае месяце стартовал пилотный проект. 2018 жылдың мамыр айында пробация жобасы іске асырылған болатын. Дәл осы жобада Теміртау қаласы пилоттық регион болып бекітілді. Себебі Қарағанды облысында орналасқан Теміртау қаласы Қазақстан бойынша криминалды болып саналады. Және де осы қалада түрмеден босатылған және түрмеден шыққан адамдар саны көп. Пробация санаттары заңмен айқындалған адамдардың қылмыстық құқық бұзушылықтар жасауының алдын алу үшін олардың мінез құлқын түзеуге бағытталған бақылау және әлеуметтік құқықтық сипаттағы қызмет түрлері мен жеке айқындалатын шаралар жүйесі. Қаламызда осыған байланысты пилоттық жоба іске асқан болатын. Сарапшылардың пікірінше, қылмыскердің қайталанбайтын қылмысы бірінші кезекте шешілмеген әлеуметтік және тұрмыстық проблемалар, нашақорлық және алкоголизм әсерінен болады екен. Егер сіз оған кең ауқымды әлеуметтік және құқықтық көмек көрсетсеңіз, ол ісін қайталамау қаупі төнбейді. Данный опыт пилот. Бұл жоба біздің елімізде Ұлыбритания мемлекеттерінен бастау алып келіп отыр. Еуропа елдерінде қылмыс жасаған адаммен бірнеше жұмыстар атқарылады. Тек содан кейін ғана қылмыскердің жазасы бойынша шешім қабылданады. Енді аталмыш жоба біздің елімізде де бастау алып қолданылып келе жатыр. Пилоттық жоба сондай-ақ бас бостандығынан айырумен байланысты емес, қылмыстық жазаны толық көлемде орындамау мүмкіндігін қамтиды. Осылайша мемлекеттік бюджетке жүктеме төмендейді.